Assalamu alaikum, kurmetti körermen. Almaty arnasının tikeli efirinde jañalıktar studiyada men Qayrat Sabitbekulu jäne äriptesim Bolbul Qalnurqozı. Bugün köretindermiz. Almaty oblısı polisiya departamentining ex-başşısı General Kudebaev tergelip jatır. Ol qantar oqiğası boyunşa küdüktü dep tanıldı. Jolaqtı kesse ayıppul avtobus yoluna tüsüp alatın kölük jürgüzüşleri eskere bermeytin ereje. Qoğamdıq kölük qozğalısın tejeytindirge basqa qanday şara qoldanıla. Almaty'da aqsız eñbek ettik degen 40 jumışı 15 milyon eñbek aqımızda almay kelemiz dep bas kötördü. Qarızğa belşeden battık degen qarapayım jumışlar jarty jıldan beri kompaniya qurğa wademen toydırıp keled deyt. Jumışlardı jaldağan kuruluş kompaniyası ne deyt? Jawaptılar nege jawapsız otır? Men Alibek Şıntemir şındıq izdep keldim. Әуезов ауданында 100-ден астам үй жеке меншік жерде қалған трансформатор арқылы жарық алуға мәжбүр. Түйткілдердің шешімі бар ма? Толығырақ мен Наскен Еркін сәлден кейін тарқатамын. Алматы облыстық полиция департаментінің бұрынғы басшысы генерал-майор Серік Күдебаев қаңтар оқиғасы бойынша күдікті деп танылды. Бұл туралы Тенгриньюс ақпараттық порталының сұрауына жауап берген бас прокуратура хабарлады. Қазір оған қатысты қылмыстық кодекстің ауыр зардаптарға алып келген қызметтегі әрекетсіздік бабы тіркеліп, істі тергеу әлі де жалғасып жатыр. Бас прокуратура бұдан өзге сот алды тексеру деректерінің жария етілмейтінін жеткізді. Жамбыл облысында жаппай тәртіпсіздік кезінде ұрланған қару-жарақтар табылды. Олардың арасында Калашников автоматы, 2 Макаров тапаншасы және қосауызды тегіс ұңғылы мылтықтар мен гранаталар, сондай-ақ түрлі калибрдегі 648 оқ дәрі болған. Жергілікті полиция департаменті олардың қайдан анықталғанын хабарлап, өз еркімен тапсырған адамдардың еш жауапкершілікке тартылмайтынын еске салды. Қайрат Сатыбалдыұлы мен Қайрат Боранбаевты қамауда ұстау мерзімі тағы бір айға ұзартылды. Бұл туралы Нұр Сұлтан қаласының соты ресми түрде хабарлады. Еске салса, Қайрат Сатыбалдыұлын 13 наурызда сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет ұстап, ол уақытша ұстау изоляторына қамалған. 17 наурызда Нұр Сұлтан қаласының мамандандырылған ауданаралық тергеу соты күдікті Қайрат Боранбаевқа қатысты 2 ай мерзімге қамауға алу түріндегі бұлтартпау шарасын санкциялады. Жамбыл облысында 53 адам мінген автобус апатқа ұшырады. Батыс Еуропа батыс Қытай тас жолының 571-ші шақырымында болған жол көлік оқиғасының салдарынан 2 адам қаза тауып, 33 жолаушы ауруханаға жеткізілген. Көлік ішінде болғандардың бәрі Өзбекстан азаматтары. Алдын ала мәліметке сүйенсек, апатқа жүргізушінің рөлге ие бола алмай, трактор тіркемесіне соғылуы себеп болған. Ал мамандар автобус ішінде 8 газ баллонының болғанын айтады. Абырой болғанда олардың ешқайсысы жарылмаған. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қажетті сараптамалар тағайындалды. Түркістан облысында психотроптық дәрі-дәрмектер сатып келген 61 жастағы әйел ұсталды. Жергілікті тәртіп сақшылары қылмыстың үстінен түсіп, күдіктіден құрамында есірткі бар заттың 35 данасын тәркіледі. Ұсталған әйел өз кінәсін толық мойындаған. Келес аудандық полиция бөліміне тіркеліп, қазіргі таңда жинақталған іс құжаттар Түркістан облысы бойынша фармацевтикалық бақылау департаментіне жолданды. Әрбір 5-ші жемқорлық мемлекеттік сатып алу саласында анықталады. Ол туралы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары Ұлан Сарқұлов айтты. Оның дерегінше, осы салада 2020 жылдан бастап, биылға 1.90-ға дейін 418 қылмыстық іс тіркелген және 162 адам сотталған. Бұл қылмыстардың 80% орындалған жұмыстардың жалған актілеріне қол қою және сатып алу жеңімпазын анықтау кезінде бюджет қаражатын ұрлаумен байланысты екен. Только за последние два года агентством қаржылық бақылау органдарының да сыбайлас жемқорлығын атап өту керек. Соңғы 2 жылда агенттік ішкі мемлекеттік аудиттің лауазымды тұлғаларына қатысты 27 қылмысты тіркеді. Олар әдетте мемлекеттік сатып алу конкурстарының қорытындыларын қайта қарау үшін пара алып келген. Мысалы, ішкі мемлекеттік аудит мамандарының өздері шағым ұйымдастырған. Содан кейін пайда күнемдік мақсатында қайтадан тексеру жүргізген. Әуезов ауданында тұратын 150-ден аса отбасы электр көзін жекеменшік үйдің аумағына өтіп кеткен трансформатордан алуға мәжбүр. Бау-бақша серіктестігінің тұрғындары техникалық ақау туа қалса, біреудің қорасында тұрған аппаратты жөндей алмай қиналамыз дейді. Мәселе кеше Алматы әкімі Ерболат Досаевтың Әуезов ауданының тұрғындарымен кездесуінде көтерілген еді. Түйткіл бүгін
оң шешімін тауыпты. Біз мына Восход және Садовод деген садоводшы товарыстың адамдарымыз, тұрғындарымыз. Сол жерде 150-ден астам үй бар. Бізде соңғы бір 5-6 жылдан бергі проблема ТП 161 деген бар. Біз гордызына айтты, ТП 161. Соны қазір бір жекеменшік үйдің агородында тұр, содан шығарып үкіметке өткеріп берсеңіз. Ерболат Досаевтың халықпен кездесуінде осылай деп арыз-шағымын айтқан тұрғынмен бүгін аудан әкімі Сайран Сайфеденов арнайы кездесіп жағдайдың мән-жайына қанықты. Тұрғындар жарық сөніп қалған кездері ақаудың себебін анықтай алмай азарда безер боламыз дейді. Өйткені электр тарататын құрылғы кезінде жер сатылғанда мына үйдің учаскесіне өтіп кеткен, ал оның қожайыны бірде үйде болмайды, бірде кіруге рұқсат бермейді деген. Жалпы трансформаторға 150-ден астам үй қосылған. Мәселеге мүдделі тараптар ақылдаса келе, аппаратты осы маң дағы 9 шаршы метр жерге ауыстыратын болды. Өте қуаныштымыз. Мына жердегі тұратын 158 үйдің бәрі қуанышпен қарсы алып жатыр. Әкімшілікке, өзіміздің ауданның әкіміне, қаланың әкіміне рахмет айтамыз. Тезірек көтеріп берсе, бұл енді 10 жыл, 20 жылдан келе берік шешімге келе жатқан мәселе. Трансформатор орнатылатын 9 шаршы метр жер бірден Алматы жарық компаниясының балансына алынады. Бірінші жұмыстар жасалып қояды, кабиндердің бәрі жасалып, орны дайындалып, содан кейін барып ауыстыратын болады. Бұл жерде жаңа біздің жаңа рестің өкілдері айтқаны бойынша 6-7 сағатқа тек жарықтандыру өшіріледі, тек ауыстырып жағдай орнына қойғаннан кейін тез уақытта қосып беретін болады. Бұдан бөлек әкімнің есептік кездесуінде халық тозған ойын алаңдарын айтып, аулаларды реттеуді сұраған. Биыл Әуезов ауданында 191 аула жөнделе түсетіп, ауданда ескірген аула қалмайды. Яғни есік алдындағы алаңқайлар толық жаңарады. Мәселен, 704 ықшам ауданындағы мына аула 30 жылдан бері жөндеу көрмепті. Мұндағының барлығы ескірген. Енді мұнда балалар, спорт, футбол алаңы салынбақ. Мына детский площадка. Тренажерный зал. Мына тренажер қарастырылған. Алаңдардың қандай болатынын және қалай орналасатынын аудан әкімі Сайран Сайфеденов халыққа осылай тәптіштеп түсіндіріп берді. Шулап мына жерге шыққан уақыт ойнайтын жер жоқ. Мына баскетбол площадкасы, сосын футбол площадкасын жасап берсе деп едік. Проектісіне өте қатты риза болып тұрмыз. Мінекей проектісін көрсетіп жатыр. Өздеріңіз айтқандай. Өзіміз айтқандай, өзіміз осыны барып көрсеттік. Біздерге осындай жасап берсеңіздер деп едік. Мінекей бәрін келіп көрсетіп, дәл осындай болады апа деп барлық проектісін көрсетіп жатыр. Риза болып жатырмыз. Қазір мердігерлерді анықтау жұмыстары аяқталып қалған екен. Құрылыс маусымда басталады. Жалпы Әуезов ауданында 966 аула бар. Жоғарыда айтылған 191 ауланы биыл қыркүйекте түгелдей ел игілігіне беру жоспарланыпты. Наскен Еркін жақсылық тілеп берген Алматы телеарнасы. Жыл басынан бері бір Алматының өзінде көлік жүргізушілеріне 1 миллиард теңге айыппұл салынған. Бұл автобус жолағына шығып кетіп, ереже бұзған 170 мың адамға қолданылған шара. Ал мұны тоқтатып, тәртіпке келтірудің амалдары орындалып жатыр ма? Осыны білу мақсатында әріптесім Оразай Нұртай тәртіп сақшыларымен бірге рейдке шығып қайтты. Айыппұлыңыз 4594 теңге көрсетеді. 7 күннің ішінде төлейсіз. Талапты сақтамайтын жүргізушілерді табу қиынға түспеді. О баста сақшылардың көзінше жолдағылар ережені өрескел бұзып, бірінен соң бірі тоқтап, айыппұл қағаздары толтырылып жатты. Около получаса было выявлено. Жарты сағаттың ішінде автобус жолына шығып кеткен 15 көлік анықталды. Соның үшеуі ғана ережені бірінші рет бұзған, ал қалғаны бұған дейін де сақтамай келген. Бұл көбі ережені сақтай бермейді деген сөз. Ондайға қатаң шара қолданамыз. Патрульдік полицейлер екінші рет ереже бұзғандарға 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салды. Бұл дегеніміз 30630 теңге. Ережені сақтамаған кейбір жүргізуші автобус жолағына түсіп қана қоймай, жол ортасында тоқтап, қоғамдық көліктің қозғалысына кедергі келтіреді. Осылайша оларға бөгет жасау арқылы қолдан кептеліс тудырып жатады. Полиция қызметкерлері қақ ортаға тоқтай салған көлік жүргізушілерін де тексерді. Оларды да жауапқа тартты. Мұндай әрекеттің кептелістен бөлек жол апатына әкелуі мүмкін екенін түсіндірді. Екі рет қойып сайтып, сөрден өте алмаймыз. Сөрді қиналамыз постоянно біз. Байтыр сөрді троллейбустар қиналамыз. Біздің не жетпейді та штанга. Ал бұл қоғамдық көлікті 37 жыл айдаған жүргізушінің жанайқайы. Ереже сақтамағандар оған ғана емес, троллейбус пен автобус ішіндегі жолаушыларға да қолайсыздық туғызатын көрінеді. Ал жыл басынан бері қалада көлік жүргізушілеріне 1 миллиард теңге айыппұл салынған екен. Оразай Нұртай, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, жаңалықтың екінші жартысынан көретіндеріңіз.
Алматыда ақысыз еңбек еттік деген 40 жұмысшы 15 миллион еңбек ақымызды алмай келеміз деп бас көтерді. Қарызға белшеден баттық деген қарапайым жұмысшылар жарты жылдан бері компания құрғақ уәдемен тойдырып келеді дейді. Жұмысшыларды жалдаған құрылыс компаниясы не дейді? Жауаптылар неге жауапсыз отыр? Мен Әлібек Шынтемір шындығыз деп келдім. Баяқ жартас, сол жартас. Петропавлда ақаудан арылмаған көпір биыл тағы жөндеуге жабылады. Жыл сайын қыруар қаржы бөлінетін жолдың жайына жұрт наразы. Елімізде коронавирустан кейін туберкулез ауруы өршіп кетуі мүмкін. Бұл жайында мамандар мәлімдеді. Ақпарат леген одан әр тізбектейміз. Еліміз бойынша биылғы көктемде 17 мың азаматты әскерге аттандыру жоспарланған. Оның ішінде Алматыға тиесілі 800 сарбаз бар. Қазір қалада әскери мерзімге қабылдау жұмыстары жалғасуда. Олар қарулы күштер қатарына, ұлттық ұлан сапына, шекара және мемлекеттік күзет қызметтеріне алынады. Сарбаздарға мемлекет тарапынан жеңілдіктер мен қолдаулар бар ма? Биылғы жылдың ерекшелігі туралы әріптесім Ұлағат Арғын толығырақ айтып берсін, студияға шақырайық. Сонымен Ұлағат, қош келдің. Енді жаңа биыл әскер қатарына барушылардың жалпы қарқыны қалай? Осы жайында өзің айтып берсең. Я Қайрат, қорғаныс саласында еліміздің биыл басқа жылдарға қарағанда жаңашылдықтар аз емес, оған себеп те жоқ емес, себебі мемлекет басшысы осы қаңтар оқиғасынан кейін осы салаға бірнеше реформа енгізу керектігін айтқан болатын. Олардың қатарында әскерилердің әлеуетін арттыру, жауынгерлік дайындықты өзгерту, сондай-ақ жастарды әскери борышын орындауға ынталандыру мәселелері де бар. Толығырақ сәлден соң. Әскерге аттанған азаматтардың үйіндегі коммуналдық төлемді мемлекет өтеп береді. Жыл басынан бері дәл осындай ақпарат әлеуметтік желде ескенеді. Сала мамандарының пікірінше, мұндай жағымды жаңалықтың ресми түрде қабылданатын күні де алыс емес. Қазір әділет министрлігінің қарауынан өтіп, мемлекеттік органдармен келіссөздер жүріп жатқан көрінеді. Бұл да болса, қорғаныс министрлігінің жастарды әскерге көптеп тарту үшін қабылданып жатқан шаралардың бірі. Түбегейлі реформалар жасау үшін шынайы кәсіби тұрғыда дайындалған әскер жасақтау маңыздылығы. Енді геосаяси өзгеде мысалы әлемде болып жатқан шиеленіс қақтығыстардың тарапынан ескеретін болса, Қазақстанның қарулы күштерінің мүмкіндігін арттыру, техникалық жабдықтау мүмкіндіктерін, тактикалық тұрғыдан ұрыс жүргізу, сан алуан жаңағы қала аралық, тек қана дала кезіндегі емес, біздің әскеріміздің техникалық әлеуетін, цифрлық әлеуетін жасақтау өте маңызды болып жатқанда жайы бар. Әскерге шақырылатын азаматтар қалай іріктеледі? Жас сарбаздың әскерге аттан бас бұрын мамандығы, денсаулығы, дене бітімі мен арнайы дайындығы тексеріледі. Бұдан кейін жастар 11 дәрігердің тексеруінен өтеді. Пандемия басталғалы олардың қатарына инфекционист маман да қосылған. Осыдан 2 күн бұрын повестке келді. Өзім жұмыста істеймін, энергетикпін. Шақыртуға барып, келісіп, өз еркіммен осы часқа келдік. Бұйыртса Қарағанды қаласына слушетуге барайын деп жатырмыз. Намыс қоғамдық бірлестігінің төрағасы Алмасбек Айдарбаев отан алдындағы борышын 2 жыл Ауғанстанда өтеген. Ал қазір Қазақстанда мерзімді әскери қызметшінің уақыты бір ғана жыл. Мұны аз дегендер де, көп дейтіндер де бар. Бірақ майдан көрген ардагер бір жылдың ішінде көп нәрсені үйренуге болады деген пікірде. Барған жылым 1984 жыл, 86 жылға дейін. Ауған елінде паншер шатқалында болдым. 682 мото атқыштар полкында. Біреудің еліне әскер жіберді, керегі де жоқ. Әрі елдің өзінің тәуелсіздігін тесуге болмайды. Ал енді Қазақстан жер үлкен ғой. Мына басында жаз болса, ана жағында борандатып тұрады. Сол сияқты да біз қандайды болмасын, мына табиғидің өзгерістерге, погодаларға байланысты әскеріміз дайындап үлгереміз. Мәселен, Алматы қаласы әскерге сарбаз жіберу көрсеткіші бойынша көш бастап тұр. Жыл сайын басқарма басшылары межелеген мақсатта 100%-дан асырып орындайды екен. Бізде бұйрық бар, жаңа инструкция бар. Біз бұны әскерге жібереміз, келгеннен кейін бұл балаларға тағы да анализ жасаймыз. Осы жіберіп жатқандардың арасында көптеген балалар қазір контрактінің служба дейді. Сөйтіп қалып жатқандар бар. Бұл дегеніміз тоже армияға деген кішкене көзқарастың өзгергені, қызығушылықтың пайда болған деп өзім ойлаймын.
Ал әлемде әскер болу тәртібі қалай? Мәселен, 2000 жылдардың басында міндетті әскери қызметтен Франция, Испания араға тағы бірнеше жыл салып, Еуропаның өзге де елдері бас тартқан еді. Бірақ бұл тым асығыс қабылданған шешім екенін біліп, 2015 жылы Литва мен Швеция әскерге шақыруда қайта бастады. Ал Дания мемлекетінің азаматтары әскерде тек 4 ай ғана болады екен. Эстонияда 11 ай. Тағы бір қызықты дерек. Норвегия мен Швецияда әскер қатарына қыздар да қабылданады екен. Ал бұл түрік ағайындарымыздың балаларын әскерге шығарып салу сәті. Бейне кадрге қарап әскерге аттандыру емес, тура бір той думан өтіп жатырма дерсің. Қаумалаған жұртшылық жас сарбазды жоғары көтеріп, рух береді. Бұнда міндетті әскери қызмет мерзімі бар болғана 6 ай ғана. Айта кеткен жөн, бұл елде әскерге 19-дан 40 жасқа дейін шақырылады. Содан болар әлемдегі ең қуатты әскер бар үздік 10 мемлекеттің қатарына осы Түркияда кіреді. Қорғанса қуатты елдің күні шуақта. Сол себепті қай елге болмасын, шекарасы шегендеулі, шебі мықты болу үшін ел қорғайтын жауынгерлер керек ақ. Қайрат, мендегі ақпарат бүгін осындай болды. Рахмет, Ұлағат, ақпарыңа. Құрметті көрермен, әскер жайында ақпар берген әріптесім Ұлағат арғын болатын. Петропавлда жыл сайын жарықшақ пайда болатын көпір биыл тағы да жөндеуге жабылды. Ал тұрғындар қайта-қайта жұмыс істелсе де ақаудың реттелмегеніне шағымданады. Олар көпірдегі жарықшақтан төмендегі пойызды көруге болады деп наразы. 2014 жылы реконструкция үшін 567 миллион, ал 2021-де 21 миллион теңге бөлінген көпірдегі қозғалыс биыл тағы 11 күнге жабылып отыр. Кен жылы жұмыстардың барлығы толық аяқталды. Тек қана соңғы мына жабындысын, асфальт жабындысын жасауға мүмкіндік болмады. Себебі ол кезде қараша айы болғандықтан ауа райының өзгеруіне байланысты ол жұмыстар жасауға мүмкіндік болмады. Не енді осы мамырдың 10-нан 20-шы мамырға дейін жұмыстар толық аяқталатын болады. Алтайдың ақшасы алынбады. Құрылысқа қаңтарылған 40 шақты азамат қаңтардан бері айлық алмадық деп бас көтерді. Алматыда 9 қабатты тұрғын үйдің әрлеу жұмысын жасағандар компания 15 миллион теңге қарыз дейді. Ал басшылық мәмілеге келуге құлықсыз болды деген жұмысшылардың жанайқайын әріптесім Әлібек Шынтемір тыңдап келді. 6 ай бойы айлығымды ала алмау, 6 ай бойы басшылықтың осал түсін таба алмау мына тұрған 40 адамға сын болды. Дәл құрылыс алаңында мүлдем ақшасыз қалдық деген жігіттер еңбекақымызды даулап шығуға мәжбүр болдық дейді. Өйткені бірі емделемін деп, енді бірі мүгедек қызын емдетемін деп елдің әр жерінен келген. 15 миллион 500 общий. Еще біз 5% 6 миллион теңге жай қалдырып тұр. Мына объекті полный тасырылып біткенсін беріледі деп. 5%-ын 6 миллион тастап тұр. 15 миллион 500-ден бөлек ол. Біз міне бәріміз басқа қаладан келгенбіз. Мен Тараз қаласынан келген мысалы. Операция тұр қолыма. Мажаға міне көрсеттім, ана Ерік деген кісі тұр, ана әчкідегі. Қаңтардың қақаған суығында еден сырлап қабырға боядық деген жұмысшылар берешегін бермейінше кетпейміз деп тұрып алды. Тіпті қарызын сұрап қан қысымы көтерілгендер де болды. Шымкент қаласынан келіп жұмыс жасап жатырмын. Жұмыс дегеннен мақсатым инвалид қызым бар тұтсып, эпилепсия. Мен өзім 2 миллиондай ақшам бар осы жерде. Алатын ақшам. Негізі, потому что мен жалғыз өзім емес, жолдасыммен бірге істегенбіз. Тегін жұмыс деп тегімізді ұмыта бастадық деген қарапайым жұмысшылар дәл осы 9 қабатты үйдің әрлеу жұмыстарын жүргізгендерін айтады. Олардың сөзінше, жарты жыл жұмыс істесек те жарытып жалақы алмадық дейді. Енді ақша алмаған соң біріміз туысымызды паналап, енді біріміз далада қонып жүрміз деп мұң шақта. Ал аталған Парасат тұрғын үйін тұрғызған құрылыс компаниясы екі ортада мердігері барын айтады. Яғни дау шығарған жұмысшыларды сол компания жалдады деп отыр. Бірақ қызметтеріне лайық қарыздарын қайтарып беруге дайын. Біз бұл қарызды бұған дейінде төлеп бергіміз келген. Алайда құрылыс компаниясының есепшоттары бұғатталып, уақытша қиындықтар болды. Сол себепті мердігер компанияға ақша аударылмады. Екіншіден әлі құрылыс нысанын толық қабылдап алмадық. Тапсырыс беруші тарапынан қол қойылмаған бірнеше ескертулер болды. Құрылыс иесі жұмысшылардың жұмысын толық қабылдап алмаса да тұрғын үй қазір қолданысқа берілген екен. Қабырғалар енді пока көреміз ғой, қазірше нормально, жаңадан көшіп келіп жатқан соң енді уақыт өте келе көреміз. Білмей жүр, сантехниктер шақырамыз, келіп тұрады, ремонт
Norman жасалған. Ал құрылысқа жауапты мамандардың сөзінше тұрғындар өз еріктерімен келіп тұрып жатыр. Бұл олардың таңдауы деп отыр. Бірақ тұрғын үйдің ауласы тағы да қосымша жұмыстары әлі де жалғасады дейді. Сонымен қатар жалданған жұмысшыларға берешегі барын мойындап отыр. Алайда оның нақты сомасын комиссия шешет деп қысқа қайырды. Әлібек Шынтемір, Медет Саматұлы, Алматы арнасы. Қазақстанда жаңа мамандықтарға 40 мыңға жуық білім гранты бөлінеді. Білім және ғылым министрлігінің ақпараты бойынша жоғары оқу орындарында 3 мыңдайтын бағдарламалар пайда болды. Биылғы талапкерлер үшін 275 инновациялық мамандық ұсынылған, ал кассир, диспетчер, табельші, сметашы сияқты мамандықтар бұдан былай оқытылмайды. Жаңа мамандықтарға нарықта жұмыс бар ма? Ескі мамандық иелері қайтпек? Тілші тарқатады. Нұрай Жұмашева сәулетші болуды армандаған. Мектепті бітіргеннен кейін ол интерьер дизайнер мамандығын меңгеру үшін колледжге түскен. Оған мамандық BIM технологияларды енгізумен қызықты болыпты. Осы бағдарламасы арқылы біз визуализация құраламыз. Және ішкі сыртқы көріністерді сәулеттік құрылыстар бойынша біз осы құрылыс барысындағы құрылыс басталмас бұрын біз бірінші қағаз жүзінде көрсетеміз ғой. Сол қағаз жүзінде осы бағдарлама Revit арқылы біз соны көрсетіп, қағаз жүзінде көрсетіп, ары қарай құрылысқа қарай жібере аламыз. Бүгінгі таңда білім министрлігінің мәліметі бойынша жоғары оқу орындары 9 мың білім беру бағдарламалар бойынша мамандар даярлайды. Оның ішінде 3 мыңға жуығы жаңа және 275-і инновациялық мамандықтар. Олардың көпшілігі үшін елдің білім мекемелерінде тіпті арнайы аудиториялар дайындалған. Ең бастысы талапкерлер болашақ мамандығын таңдауда нарық сұранысына баса назар аударатыны белгілі. Сондықтан да бүгінде еліміздің жоғары оқу орындары мен колледждерінің білім беру бағдарламаларын әзірлеуге жұмыс берушілерде совместно с коллегами. Біз жұмыс берушілермен бірге дөңгелек үстелдер өткізіп, нені алып тастау, нені енгізу керектігін талқыладық. Әрине, мемлекеттік емтиханда жұмыс беруші оның сұранысқа қаншалықты ие тілек екенін көреді. Қорғағаннан кейін оларды дереу өздеріне жұмысқа алады. Бүгінгі таңда мектеп түлектері үшін жаңа мамандықтардың үлкен таңдауы ұсынылған. Олардың ішінде жасанды интеллект технологиясы, криптология, IT, құқық, мекенде ортасының дизайны, медиа дизайн, роботтандырылған пилотсыз аппараттар, IT менеджмент, цифрлық экономика және тағы да басқалар бар. Сонымен қатар енді нарыққа қажетсіз болып қалған мамандықтар бойынша оқыту тоқтатылады. Существует процедура. Талап етілмеген мамандықтарды, еңбек нарығына қажет емес мамандықтарды, біліктіліктерді алып тастау рәсімі бар. Сондықтан печник, дақ кетіргіш, түрлі консьерж сияқты мамандықтар енді даярланбайды. Бұдан бөлек белгілі бір мамандықтар бойынша білім беру гранттарын бөлу еңбек нарығының қажеттіліктеріне байланысты жүреді. Биыл еліміздің колледждерінде 125 мыңға жуық грант бөлінді, ал қазақстандық жоғары оқу орындарында 73 мың түлек грант ала алады. Оның ішінде 40 мың орын жаңа мамандықтарды оқытуға арналған. Асылбек Тойбек, Нұрлан Өтеген, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Қазақстанның жаңа кезегінде конституцияға өзгерістер енгізу және референдум өткізу маңызды шешім. Саясаткердің пікірінше, бұл өзгерістерде қоғамның алға дамуы, халықтың үнін есту ескерілген. Сондықтан мемлекет болашағының бағдары конституция халықтың мүддесіне жұмыс істейді және елімізді жаңа белеске көтереді деген сенім білдіруде. Әсіресе жастардың болашағын жарқын етуге жол ашады деген пікірлер айтылуда. Әр адамның осы референдумға егер шын мәнінде қатысатын болса, мен ойлаймын, бұл жалпы сайлау жүйесінде де, референдум жүйесінде де бір жаңа бір қадам басатымыз ғой деп ойлаймын. Қазіргі біздің жастарымызға үлкен мүмкіндік береді. Өткені жастар болашақта мемлекетті қалай дамиды ары қарай. Біз қалай бұрынғы кемшіліктерден қайталамаймыз керек, қалай құтылуымыз керек. Соның барлығына о заңдық негіз қаланатын осы референдум деп ойлаймын. Мажоритарлық норманы қалыптасу мүмкіндігінің берілуі, мәслихаттардың рөлінің атқарылуы, кезіндегі мысалы мәслихат депутаттарының қолында болған бюджеттік ревизиялық комиссиялардың болмауы, сол мүмкіндіктерін қайтару мүмкіндігінің болуы, жалпы ел ішінде тұрып жатқан халықтың күнделікті қоғамдық саяси өмірге белсене араласу мүмкіндігіне үлкен жол ашылып жатқан сияқты. Референдумға белсенді атсалысу ең әуелі азаматтардың саяси құқығы. Сондықтан ұсынылатын жобадағы өзгерістер де ел тұрғындарының мүддесі үшін болмақ. Бұл ретте алда болатын республикалық дауыс берудің жүйесін түсіндірген мамандар бүгін Алматыдағы Әділет колледжінде кездесу өткізді. Ал референдумның мән маңызын түсінген оқытушылар елдегі саяси өзгеріс ең алдымен дауыс беруден басталатынын айтып отыр.
Референдум бул биздин Казакстан халкы үчүн өтө маңыздуу деп эсептеймин. Өйткени конституцияга кээбир баптарга енгизилетин өзгерістер ар Казакстандык үчүн маңыздуу. Биз бүгүн Бостандык ауданынын акимчилигинен келген адамдар менен бул жайлы талкуладык жана барлыгыбыз осы референдумга ат салсамыз, дауыс беремиз. Во-первых, будет значительно. Биринчиден парламенттин күчөйтүнүнө кубанычтымын. Бул дегенimiz халыктын таңдоо укугу эскерилди деген сөз. Албетте, өз тагдырыбызды өзүбүз таңдап, бул референдумда дауыс берүүдөн четте калмауыбыз кажет. Елімізде коронавирустан кейін туберкулез ауруы өршіп кетуі мүмкін. Бұл туралы ұлттық фтизиопульмонология орталығының мамандары хабарлады. Сарапшылардың айтуынша, індет жұқтырған науқастар сауығып кетсе де, олардың бойында иммунитеттің төмендеуі байқалған және оның өкпе құртын қоздыру ықтималдылығы жоғары. Әріптесім Мерей Қанапиянов жалғастырады. Қазақстанда соңғы 5 жылда 104 мыңға жуық адам туберкулезден емделіп шыққан, яғни жылдан жылға ауру жұқтыру азайып келеді. Десе де еліміздің Атырау, Маңғыстау облыстарында бұл мәселе басқа өңірлерге қарағанда өзекті. Себебі дін жолында жүрген азаматтардың кейбірі өзі түгілі балаларына екпе салдырмайды дейді мамандар. Нәтижесінде вакцина алмағандардың 10% туберкулез жұқтырған. Өкпе құртына шалдыққандар үшін жергілікті әкімдік тарапынан әлеуметтік көмек көрсетіледі екен. Әлеуметтік қолдау әр жерде әртүрлі, кейбір облыстарда мысалға Атырау, Қызылорда, мына Жамбыл облыстарын айтатын болсақ, 10 жаңағы айлық есептеуіш көлемінде көрсетіледі. Кейбір жерлерде бар, енді әлі шешілмей жатыр мәселелері, 90-на 1 рет бұндай көмек көрсетіледі. Мамандардың айтуынша, туберкулез бастапқы сатысында қауіпті емес. Оны тек флюорография арқылы анықтауға болады. Ал ауру ашық формаға ұласып кетсе, оны өзгелерге жұқтыру мүмкіндігі жоғарылайды. Өкпе құрты ауруына коронавирус инфекциясы қосылса, адам өміріне қауіп төндіруі мүмкін. 2017 жылдан бастап осы жаһандық қордан бізге дәрігерлер жаңа препараттар бөліне бастады. Олардың көмегі зор. Біз қазіргі таңда барлық осындай дәріге төзімділік түрін пайдаланған науқастарды біз соған толық дәрімен емдеп шығуға мүмкіншілігіміз бар. Бүгінде ұлттық фтизиопульмонология орталығының құрылғанына 90 жыл. Мекеме басшылығы атаулы датаны атап өту мақсатында алдағы қыркүйек айында халықаралық конференция өткізуді жоспарлап отыр. Мерей Қанапиянов, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы. Құрметті көрермен, жұмада келіп түскен жаңалық рет осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар. Қайраттарыңызға жұмасын.